шетін кесіп жейді. Сол жемшісі айтады: мен азанға жүзікті жұтып қойдым, содан менің амалым алынды дейді. Оны естіген қызметші ол үйректің мойнынан ұстап алып аспазшыға апарады. Менің қазақ халық ертегілері деген кітабым. Оның ішінде мен құмырсқаның данышпаны деген өлеңді оқыдым. Бұл мәтінде былай айтылған: бір күні бір данышпан ағай болады. Ол жануарлармен де, жәндіктермен де, құмырсқалармен де сөйлесе алады екен. Bir кезде кетіп бара жатса, бір құмырсқаның кетіп бара жатқанын, азыққа кетіп бара жатқанын көреді. Ей құмырсқа, сен неге оны әкетіп бара жатсың дейді. Мен оны жазда жеймін, және қысқа дейін оны бір ескі және сыртының бәрі лас сондай жаңа үйде тұратын 9 жасар қыз бар. Еліндегі ертегілерде оның әкесі де қайтыс болады. Қыз жалғыз қалады. Өгей шешесі өте қатал болады. Әкесі кеткеннен кейін қазақ халық ертегілері. Оның ішіндегі ертегі ит пен мысық адамдарға қалай үйренген.